Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен мен Назерке өзімнің қаймақтан май былғау әдісімен бөлісетін боламын. Негізі сүттен айырылған қаймақ басында сұйық қаймақ шығады, бірақ та менің қаймағымның қою болып тұрғаны мен 2-3 қайтара тартылған сүттен айырылған қаймақты тоңазытқышта жинаған болатынмын. Өйткені қазіргі кезде бізде сүт аз болғандықтан. Міне осындай қолымыздың көмегімен былғайтын боламыз. Сұйық қаймақты да былғауға болады, бірақ та қою қаймақтан май шығару әлдеқайда оңай. Достар, әлбетте таза қолымызбен жасайтын боламыз. Және де егер сіздің қаймағыңыз сұйық болатын болса, басында ағаш оқтаумен немесе ағаш қасықпен былғасаңыз болады. Майымызды былғаған сайын біздің қаймағымыз қоюланып, оның суы бөліне бастайды. Сол уақытта біздің майымыз шығатын болады. Қаймақты аз-аздан жинап, май былғап жатқанның басты себебі қазір маусым айы болғандықтан малдарымыз, сиырларымыз көкке шығып, бүкіл пайдалы витаминдеріміз бәрі осы сары майда болады. Біздің жақта бұны маусым майы, яғни майский масло деп атап жатамыз. Ол өте пайдалы. Қыс мезгілінде бұл майды ертіп, балаларыңызға шайға немесе сүтке қосып бал араластырып берсеңіздер, тамағына салқын тигенде өте пайдалы. Сол жағын ойлап, мен алдын ала қатырып алғым келіп жатыр. Міне, менің майым осындай қою болып, қоюланып жатыр. Байқасаңыздар, түсі де осындай сап-сары болып тұрғаны, осы маусым айында былғанған майдың түсі тап осындай болады. Міне менің қаймағым майға айналды, және де бөлініп атқан суын бөлек ыдысқа құйып алып, қайттан осылай қолымыздың көмегімізбен былғайтын боламыз. Бүкіл суын шығаруымыз керек. Осылай толықтай суынан айырылды дегенде сақын су құйып жуатын боламыз майымызды. Кәдімгідей сап-сақын суды майымызға құйып, қолымыздың көмегімізбен осылай жуып, суымыз тазарғанша 2-3 қайтара майымызды жуатын боламыз. Міне достар, менің майым шықты. Енді пакетке салып формасын келтіретін боламын. Және де мен бұнда тұз салған жоқпын. Өйткені мен бұны емдік мақсатта да пайдаланатын болғандықтан тұз салмадым. Негізі май былғағанда азғантай ғана тұз салып сақтасаңыз да болады. Майыңыздың дәмі келіп, жақсы тұзды май жақсы көрсеңіз. Бұл майды қыс мезгілінде ауырған кезде балаларыма ертіп, шайға, сүтке араластырып беретін боламын. Майды мұздатқышта сақтайтын боламын. Достар, менің видеом сіздерге ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.